Бразилияда жоғарғы сайлау соты елдің бұрынғы президенті Жайыр Болсонаруға қатысты істі қарауға кірісті. Оған ел басқарып тұрғанда қызметін асыра пайдаланды деген айып тағылып отыр. Тергеушілер Болсонару жалған ақпарат таратып сайлауды бұлдырмалады дейді. Кенесі кінәсі дәлелденсе 68 жастағы экс-президент 8 жыл сайланатын лауазымдарға үміткер ретінде тіркеле алмайды. Жайыр Болсонару былтыр Бразилияда президенттік сайлауды Лула да Сильвадан ұтылып қалған болатын, бірақ ол өзінің жеңілісін мойындамай жаңа президентті ұлықтау кезінде ақышқа ұшып кеткен болатын.